Иә, бұқа қара күші иесі. Мүйізіден найзадай. Оған шамамыз жетпес. Мен оған шамасы келетін біреуді білемін. Кім ол? Я кім? Айтсаңшы. Ол десантшы. Басында Мүйізі бар ма? жоқ ей. Қызыл береті мен жолақ шейдесі бар. Адам ба сонда? Адам емес, хайуан. Өзі деу, тырнақтары серкенің мүйізіндей. Ого, ол бізді жеп қоймай ма? Әлгі хайуан? Дию ма немене? Дию емес, аю. Аю? Тірі аю ма? Тірі аю, өте ірі аю. Өй, ол бізге көмектесе қояр ма екен? Көмектесет. Ол маған қарыз. Кезінде мен де оған көмектескем. Сен бе? Иә. Қалай көмектестің? Bir arkarda жеп тау салмай жатыр екен. Көмектесейін бе деп ем. Кел деді. Сонымен достасып кеттік. Маған келіп тұр деген. Кеттік онда, соған барайық. Иә, біз де көмектесек. Ол тауда тұрады. Тауда? Жүріңдір. 30, 31, 32, 33, 34. Палуанға сәлем бердік. Не деген күш, ой қой. Сен бе? Келіңдер көкжалдар. Кезінде мен саған көмектесіп едім. Енді сенің көмегің қажет болып тұр, аю. Ет жеу керек болса, дайынмын. Я ет, бұқаның еті. Қайда? Әкелсеңдер шенді. Не ғой, оны алдымен ұстап құлату керек. Сосын етке тоямыз бәріміз. Солай емес пе? Иә. Өй, сендер де. Ұстап әкелмейсіңдер ме? Бұлай ғой, аю. Сен осындағы ең күшті аңсың. Солай емес пе? Саған тенгелер бұл маңда ешкім де жоқ. Енді солай. Анау бұқа айтыпты. Аю кім ол? Бір ұрғаннан қалдырмайым депті. Кімді? Мені ме? Қайда ол өзі? Көрсетейін мен оған. Бізге де көрсетші көрейік. Кімді көрсетесің? Біз оған сені көрсетпекшіміз. Ей, көкесін көзіне көрсетемін мен оның. Бұқаның көкесі бар ма не? Онда шаруамыз бітті. Өй, ақмақтар. Мен оның көкесі. Мен көрсетемін оған. Сындырып тастаймын деймін. Солай демейсің бе? Онда ертең түсте ормандағы алаңқайға түс. Бұқа сол жерде болады. Келістік пе? Келістік. Біз кеттік. Гүлденген әлем қасқырлардан сәлем дейді. Сендер анау бұқаларыңа айтыңдар. Қорықпаса, ертең ормандағы алаңқайға келсін депті. Бұқаға барып айтайық. Ол не дер екен? Қорықпаса деген не сөз? Кімнен қорқу керек екен? Менің ойымша, олар бізден кек алмақшы. Турасын айтқанда мына сенен. Қасқырлары ма? Шамалары жетпесін біле тұра, неге шақырады екен? Кешірім сұрайын деген шығар. Егер бармасаң қорықты дейді. Жарайды, ертең бара көрерміз. Кеттік, тоқта. Қайда анау әлгі қасқырлар? Хей, біз келдік. Мені олар. Екеуіңде шыға беріңдер таласпай. Жоқ, жекпе-жек, мен шығам. Ал, қоймадың ғой, шашы кәне. Не деп кеттің сен? Керек болса өзің шық. Хей, таяқ жеуге таласып жатырсыңдар ма? Бұнау дию ма
өзі немені? Ей, тоқта, дию деген тек ертегіде болады. Ал мынау дию емес, аю ғой. Аю, сен қайда жүрсің кешігіп? Сәл болмағанда қашайын деп тұр едік. Ого, бұқамен қосып мына екеуін де жейміз бе? Алдымен бұқаны жеп таусайық. Сосын тоқты мен серкеден кәуап жасап жейміз. Оны көре жатармыз. Мынауың дәу ғой. Ай бетпеңдер, менің бір тығыз шаруаларым шығып қалды. Мен қазір келем. Ей, бұқа қайда? Біз қазір оны ертіп әкелеміз. Қашты, қорытты, жегілді. Біз жеңдік, жарайсың, аю. Жігіттер, біз болай келіскен жоқпыз. Сендер мені ет жеуге шақырдыңдар, солай ма? Етіміз қашып кетті емес пе? Я, қашпаса ет жейтін едік. Қысқасы, мені қызықтырмайды. Сөздеріңе жауап беріңдер. Ертең дәл осы уақытта қайта келемін. Ет болмаса, мұрындарың бет болады, түсіндіңдер ме? Ей, тоқта, іш пісіп кетті ғой, не істейміз өзі? Білмеймін, Серке. Ей, бүгінге жоспар құрып көрейік те? Осы жоспарлап не керегі бар? Қойып ап жата бермейміз бе? Ей, сен де, әр күнді жоспарлау керек. Мысалы, қазір шөп жеп алайық. Сосын... Сосын кітап оқиық. Ей, тоқта, қайдағы жоқты айтасың? Дұрыстау бір нәрсе айтсаңшы. Өзенге барып, шомылып қайтайық. Қалай? Білмеймін, Серке. Ата, апа, мен келдім. Ей, мынау кім тағы? Білмеймін, Серке. Ой, айналайын, әпіш немерем келіпті ғой. Өзі сүңгітте жігіт болып өсіп қалыпты. Әпөгіміз келді. Ата, апа, мен де сіздерді сағындым. Жарығым сол. Қазір мен саған бауырсақ дайындап берем. Апа, сіздің бауырсағыңызды сағындым. Әжең саған құрт дайындап қойды. Ей, мынау кім тағы? Немересі екен ғой? Немере деген немене? Ата мен апа, кіп-кішкентай балаға неге сонша жалпылдайды? Білмеймін, Серке. Мына бала бүгінгі жоспардың бәрін құртты. Маған бар ғой, мынаның көзқарасы тіпті ұнамайды. Ей, жарайды. Әліптің артын бағайық. Өлдім! Мынау не бәле? Ай, түс! Қане, шу жануар, бас! Ей, тоқта! Құтқар мені мына бәледен! Тоқта, тұр деймін! Әй, Серке, саған не болған? Балаға ат болып кеткенсің бе? Мені ерігіп жүр деймісің? Өзі мініп алды! Құтқар мені мына бәледен! Тұр, кәне, тұр! Хый! Әлсіз! Ажалымыз осы баладан болады-ау, тоқта. Білмеймін, Серке. Бұлар қайда кеткен? Әй, тыныш, тоқта, түшкірме. Опа! Кетті-ау әйтеуір. Осы бар ғой, қазіргі балалар тіпті бұзық болып кеткен.
Көретіндері атыс шабыс кинолар ғой. Ата-аналары қайда қарап отыр? Қазір сазайларыңды берем. Ойбай, тоқта! Қаш! Міне сендерге. Міне. Тоқтай тұр бәлем. Міне. Тоқта! Ойбай, өлетіп болдым. Бұдан көрі қасқырларға шен болғанымыз дұрыс еді ғой. Әпік, ай әпіш. Кел, тамағың суып қалады. Кейін ойнайсың. Келе ғой балам. Жерей. Мына бала түбімізге жетеді, тоқта. Енді не істейміз? Білмеймін, Серке. Ай, бір амалын таппасақ болмайды-ау. Ойланайық. Қане, істе басым істе. Тездетіп бір амалын тап. Таптым. Нені? Амалын таптым. Ненің? Тфу, сенде. Баладан қалай құтылудың амалын таптым деймін. Ей, кемпір, әпік әлі тұрмаған ба? Ой, мана жерге бөгіз ойнақ салған бей. Ойбой, бұл не масқара. Кеше әпік садаға атып жүреді, мұнау соның түрлігі ғой. Ей, сотқар баланың мұнысы несі? Қой, апасы. Әпікті үйіне қайтарайық. Көрдің ғой, тоқта. Бәрі де мен ойлағандай болды. Ие, оның рас, Серке. Осылай боларын қайдан білдің? Логиканы қосу керек, досым. Ал, әпікжан, жолың болсын айналайын. Болсын, балам. Енді келесі каникулда келерсің. Жарай. Көрдің ғой, тоқта. Маған сенсең, қор болмайсың. Ие, мына жебелерді күшті ойлап таптың, Серке. Ей, бұл әншейін бер жағы ғой. Менің талантым одан арыда. Сен соны білесің бе, тоқта? Білмеймін, Серке. Тоқта, байқайсың ба? Бізге бір нәрсе жетіспейді. Білмеймін, Серке. Не жетіспейді? Күндеріміз біркелкі өтіп жатыр. Тосын жаңалық жоқ. Қалай десем екен? Мотивация жетіспейді. Бізді талпындыратын бір нәрсе керек. Сонда ғана өмірімізге өзгеріс келеді. Неге олай дейсің, Серке? Міне мен шығармашылықпен айналысып жүрмін. Бұл да үлкен мотивация. Ей, сен де, өзің ойлаш, мына шимайың саған не пайда келеді? Мені рухани байытады. Сенің кемшілігің осы, тоқта. Есіңде болсын, қолыңмен ұстай алмайтын нәрсені байлық деп айтпа. Бұл суретің саған тамақ немесе ақша бермейді ғой. Демек алдамшы деген сөз. Мүмкін біреу ұнатып суретімді сатып алар. Суретшілердің еңбегі тірі кезінде бағаланбайды. Мынау шимайыңды сен анау өмірге кеткен соң барып, 3-ші ұрпақ қозларың аукцион арқылы сатуы мүмкін. Міне оның өзінде сатылған соманың 32% салық төлеуге кетеді екен. Ал саған ше, дым жоқ. Сондықтан дәл қазір пайда беретін нәрсемен айналысу қажет. Меніңше, тез табыс табу үшін бизнесті қолға алу керек. Мысалы, сен бизнестің алғашқы қадамдар туралы білгің келсе, менен сұрасаң болды. Бизнестің әліппесі деген тренингімді саған өткізуге дайынмын. Әрине, ол үшін көп ақша сұрамайым. Өйткені, тоқты сен досымсың ғой. Білмедім, Серке. Бірақ рухани байлық материалдық байлықтан жоғары тұру керек емес пе? Ой, сен де, жаңа ғана не айттым? Қолыңмен ұстап жей алмайтын нәрсені байлық деп айтпа. Кім айтқан еді? Қысқасы бір дана кісі айтқан екен. Ақшаң болса қалтаңда, талтаңда да талтаңда. Сондықтан болатын тірлікпен айналысу керек, тоқты. Білмеймін, Серке. Сәлем, Сауысқан. Сәлем, жігіттер. Не болды, Сауысқан? Тыныштық па?
әлде парламентке сайлау болайын деп жатыр ма? Ай, Серке, саған жауап беретін уақытым жоқ. Өздерің оқып алыңдар. Көздерің бар емес пе? Қажақ. Өзенді теріс ағызған, барды жоқ, жоқты бар қылған. Атақты сиқыршы Ибн Хаттаб Зуфра Нью-Йорк әл-Түркістани. Ой, мынаның аты ұзақ екен. Қысқасы бәрекелді. Бізге керегі осы тоқты. Сүф десең бар болады, үф десең жоқ болады. Нәтижесі бірден шығады. Міне қандай мықты мотивация. Ай, болмайтын нәрсе. Қарнымыз тоймай жүріп, өнердіне қыламыз. Иә, соны айтам. Концерт тамашалайтын жағдайда жүргеніміз жоқ. Жігіттер, тоқтаңдар. Иә, не болды? Не дейсің? Маған бір ой келді. Ол не ой? Мен ойлаған жоспары бойынша біз мына концертке баруымыз қажет. Ай, баланың тірлігі ғой, қайтеміз оны. Қарнымызды тойдырамай жүргенде қандай концерт? Міне, мәселе осында. Біз мына концертке қарын тойдыру үшін барамыз. Солай ма? Ол қалайша? Аты кім еді? Ұзақ екен. Қысқасы Бағдати Түркістани деген сиқыршының концертіне барлығыңдар келеді. Борсық дейсің бе, қоян дейсің бе? Бәстігемін. Тіпті ата жауымыз Тоқты мен Серке де келеді. Ол жерде ешкімді аңдып қуып жүрудің қажеті жоқ. Бәрі алдымызға өздері келмей ме? Сол жерде Серке мен Тоқтыны зып еткіземіз. Қақтыңдар ма? Рас екен, Мына ойын күшті екен. Бірақ ол жерде бүкіл жануарлар болса Тоқты мен Серкені қалай алып шығамыз? Иә, олар дабыл қағып айқайды салса, тұяқтылардың бәрі бізге жабылады ғой. Ендеше бір жоспарына өтеміз. Ол не? Қандай жоспар? Еріңдер соңымнан. Атың кім еді сенің өз? Ибн Хаттаб Бағдади, Зуфра Нью-Йорк әл-Түркістани. Атыңнан адам түгілі қасқыр жаңылады. Әй, мысақ. Қысқасы, сен жоқ нәрсені бар қыласың ба? Ендеше, мына жерде жоқ нәрсені алдымызға алып келші. Иә, дәмді нәрсе болсыншы, қарнымыз аш. Ей, мысық, мынауың сүт қой. Қайдағын әкелгеніңде? Бізді сүт ішетін бала дейсің бе? Сабыр, жігіттер, бұған не әкелу керегін? Өзім айтам. Ал Ибн Хаттаб беді, әл-Түркістани меді. Әй, сиқыршы мысық, дәл қазір біздің алдымызға Серкені алып кел. Қане? Қайда қарасаң да саясат. Біріккен ұлттар ұйымы климаттық өзгеріс жөнінде жиын өткізбек. Көрдің бе Тоқты? Келер жылы құрғақшылық болуы мүмкін дейді мамандар. Биыл шөп азығымызды молынан жинауымыз керек. Мәссаған, мынау Серке ме? Ай, Серкенің дәл өзі? Түстің бе қолға? Ей, Тоқты, қасқырлардың дауысы шыға ма? Әлде менің құлағым шуылдап жатыр ма? Сол қасқырларды бар ғой, енді жолыма кезіксе оңдырмаймын. Терісін сыпырып, астыма төсені шетемін. Ей, Тоқты, неге үндемейсің? Қасқырлар, сендер ме? Я, біз ашпыз. Еттің дәмін сағындық.
Қасекелер, мен мұнда қалай келдім? Онда шаруаң болмасын, тырп етпей осында отыр. Ертеңгі күнімізді ойлайық. Бір серке бізге аздық қылады. Ей, мысық, енді әлге тоқтын алдыр. Ей, сендер мұнда қайдан жүрсіңдер? Жай ойнап дегендей. Мына серкені маған алып келдіңдер ме? Ей, мысық, тез сиқырыңды жаса. Мына бәледен тезірек құтылайық. Ей, мысық, байқасаңшы ей. Зәремізді алдың ғой. Қане, тез тоқтын әкел. Бәлем, ұсталдың ба? Көкжалдарға сәлем. Сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? Жай, ерігіп жүрміз. Ой, серке қайда жоғалып кетті десем, сен де осында екенсің ғой? Иә, серігің де осында. Қане, тоқта шық бері. Тоқты, шықпа, тез қаш, олар бізді шемекші. Жүріңдер, жігіттер. Қаш, тоқты, қаш! Қап әттеген ая, тоқтыны талайтын болды ғой мыналар. Ей, мысық, сен неге қарап тұрсың? Бірден естесейші. Ей, мыналар қайда? Тоқты, қайдасың? Ей, достым. Ей, сиқыршы, тез менің тоқты досымды қайтар. Мен онсыз қалай өмір сүремін? Тоқты, менің жанымдағы жан досым ғой. Серке, сен рас айтасың ба? Ей, тыныш тұршы. Өзім жар дегенде жалғыз досымды жоғалтып қайғырып тұрсам. Ой, сен бе тоқты? Айналып кетейін тоқтым-ау. Әрине рас, сендей досты мен қайдан табамын? Сен соны білесің бе? Әйтеуір барлық жерің аман ба? Қасқырлар талап тастаған жоқ бө өзі? Айтпақшы, олар қайда? Білмеймін, серке. Жарайсың, хаттап-маттап Бағдади Түркістани. Сен нағыз сиқыршы екенсің. Әлгілерден құтқарғаның үшін рахмет. Иә, мысық, өнерің күшті екен. Мұндай сиқырды өмірімде бірінші рет көруім. Хаттап-маттап Бағдади Түркістани мырза, саған өтініш айтайыншы. Бізге көп азық шығарып бере аласың ба? Бәрекелді! Тоқты қарашы, біздің қысқа азығымыз шешілді. Мынау тамаша болды ғой. Бірақ серке, тағы бір мәселе бар ғой. Ей, тоқты, алдыңда үйіліп шөбің тұр. Басқа не мәселе керек? Біз бұл шөпті қораға қалай апарамыз? Сол мәселе. Иә, солай екен-ау. Енді не істедік? Хаттап-маттап Бағдади Түркістани мырза, бізде қайыр қылсаң бүтін қыл деген нақыл сөз бар. Сондықтан мына шөппен бірге бізді қорамызға апара аласың ба? Өз үйім өрен төсегім деген. Қорамызға қайта келгеніміз дұрыс болды. Азығымыз да бар. Ей, біз қайда тап болдық? Ит біле ме? Мына жерде бізден басқа тірі жан жоқ қой. Ей, сол сиқырлы мысыққа жолап неміз бар еді? Иә, артық қыламыз деп тыртық қылдыға осы.
Ей, тоқта! Мынауыңды дыңғырлатпай тоқтатшы. Миымды су қылып жібердің ғой. Музыка сенің етеңің? Серке, бір дана кісі айтқан екен. Мәдениет пен өнер ғана адамды жануардан артық етеді деп. Түх! Ей, сен адам емес жануарсың ғой? Біздің адамнан қай жеріміз кем деп өзің айттың емес пе? Ей, саған дауа жоқ екен. Олар көрінбейді. Ата мен апа неге кешікті екен? Бізге су беретін уақыт та болды. Базарға бір көрсең шығуың қиын ғой. Ата мен апа базарлап жүрген болар. Не? Олар базарлап жүр деп, біз шөлден қаталап өреуіміз керек пе сонда? Не? Сағат 3 болды. Түс қайтып жатыр. Бәсе, неге тамағым құрғап кетті десем? Оның үстіне күннің ыстығы да шыжғырып барады. Ешкім көрінбейді. Қарияға қараған күнің құрысын деген осы да. Ей, тоқты, өз ғамымызды өзіміз ойламасақ болмайды. Сонда не істейміз, Серке? Ей, ата мен апа қартайды емес пе? Базардан үзіліп созылып жетем дегенше кеш болады. Оған дейін тамағымыз құрғап, күнге пісіп қаламыз ғой. Сондықтан, анау тұрған өзенге барып су ішіп қайтайық. Жарайды. Барсақ барайық, Серке. Кеттік, достым. Рахат-ай! Міне, нағыз экологиялық таза су деп осын айт. Ал, тоқты, қаным ішіп ал. Ей, тоқты, неге тұрсың? Түссейші суға. Серке, мұнаны қара. Ей, не болды сонша бажырая қалдың? Әлде алтын таптың ба? Есіңде болсын, тоқты. Алтын күміс тас екен, арпа бидай ас екен деген нақыл сөз бар. Мұнаны қара. Ей, мынауың жұмыртқа ғой? Иә, ненің жұмыртқасы екен? Кім біліпті? Жұмыртқа бұл жерде қайдан жатыр? Білмеймін, Серке. Ей, жарайды. Жұмыртқада не жұмысымыз бар? Жүр, шомылайық. Тоқта, Серке, обал емес пе? Ей, тоқты, обалың не? Біз сүт қоректілеріміз. Біз жұмыртқа баспаймыз. Сондықтан, әуре болма. Одан да шөлімізді қандырып, қорамызға қайтайық. Егер тастап кетсек, мына жұмыртқа біреуге жем болуы мүмкін. Немесе күннің ыстығына шыдамай бөлініп кетеді. Ей, сен де қызықсың. Не, мұны алып кеткенде өзің басып шығармақшысың ба? О заманда бұл заман тоқтының жұмыртқа басып шықты деген естсем құлағым көрмей қалсын. Ой, естімей қалсын дегенім ғой. Не десең о де,
мына жұмыртқаны тастамай алып кетемін. Ой, сенің есің шынымен дұрыс емес. Көңіліңе келмесін, тоқты. Кейде сенің осылай қуатының бар да. Ой, сен де бір нәрсеге ұрнасың да жүресің. Мұның ненің жұмыртқасы екенін білмейсің де ғой. Айтпады деме, тоқты. Ертең өзіңе пәле боп жүрмесін. Сол кезде мен саған көмек түгілі қолымның ұшын да бермеймін, ұқтың ба? Енді қараусыз жұмыртқаны қалай тастап кетеміз? Обал емес пе? Айтпақшы, тоқты, пәле боп жүрмесін демекші, мен білсем, мына жұмыртқа қолтырауынның жұмыртқасы. Қолтырауынның? Я. Қайдағын айтпашы, Серке. Мен айтсам, логикаға сүйеніп айтамын, тоқты. Мысалы, біз жұмыртқаны қайдан таптық? Өзен жағасынан. Егер құс болса, ағашқа немесе шөптің арасына салады. Ал өзен жағасына тек қолтырауындар жұмыртқа салады. Рас па? Кітап оқып жүріп, мұны білмеуің ұят емес пе? Ой. Қолтырауын? Айналайын, тоқты. Есіміз барда мына жұмыртқадан құтылайықшы. Жалынамын. Қарада тұр. Осы жұмыртқа түбімізге жетеді. Серке, мұнаны қара, жұмыртқа жарылып жатыр. Ойбай, тоқты. Ойбай, тоқты. Тез қашайық. Қазір өлеміз ғой. Тоқты, сені анашым деп жатыр ма? Қарашы, Серке, өзі сондай сүйкімді екен. Ал сен қолтырауын дейсің. Анашым, ням-ням. Қарның ашқан болар. Қазір саған жем беремін. Құдай сақтады. Зәрем қалмады ғой. Балапан болғаны қандай жақсы болды. Әкешім, ням-ням. Не дейсің? Мені әке дейсің бе? Әкешім, әке, ням-ням. Ал балапан, шей ғой. Балалы базар деген. Қараш өзін, сондай сүйкімді. Балапанның болғаны жақсы болды. Қорамыздың сәні кіріп қалды. Соңғы кезде балапанымыздың көңіл күйі жоқ. Балапанның ойы басқа жақта. Меніңше, біз оған бөтен сияқтымыз. Түсінеміз. Сенің елің сонда. Бірақ сен әлі шалмайсың ғой. Қанатын қашан қатады екен? Шіркін, сенің де аспанда қалықтап шыққаныңды көрсек қой. Мынау не деп мыңғырлап тұр? Мен австралиялық тоқтыны түсінген едім. Бірақ айып етпе, сенің сөзіңді қақпадым. Қоңыз, өлетін бала молаға қарай жүгіреді деген мақал бар. Енді менің ашуыма тиме. Байқаусызда басып кетсем, мына жерде ізің де қалмайды. Қоңыз, енді өз обалың өзіңе. Қазір мен сені... Серке, сабыр етші. Қоңыз жайдан жай шырылдап келген жоқ сияқты дұрыстап тыңдайықшы. Сен де айтасың, тоқты. Сонда біз шыбын шіркейдің деңгейіне түсеміз бе? Қоңыз қайда, біз қайда? Меніңше,
Біз қоңыздың соңынан еруіміз керек. Мә, ендігі жетпегені қоңыздың ақыл айтқан еді. Бұл өмір не боп кетті өзі? Қидомалатқан қоңыз жол бастаса жетіскен екен біз. Осы сен бар ғой тоқты. Кейде қозының тірлігін жасайсың. Білдей тоқтының жасына келсең де ермесің. Осы жұртқа мазақ болмасақ жарар еді. Балапанның ұясы осында екен ғой. Жарайсың қоңыз. Ей, бәрібір осылай боларын білген едім. Балапан өз үйірін тапты. Бірақ кішкентайдан қолды өскен соң қимайды екенсің. Ие, балапансыз қорамыз жым-жырт болатын болды. Амал жоқ. Өмір деген көп асу. Асуларда кездесумен қоштасу. Жарайды. Қош бол, балапан. Аспанға шыққан кезде бізге төбеден қарай жүр. Жарай ма, балапан? Ей, қасқырлар, сендерге хат бар. Кімнен екен? Аюдан екен. Не дейді? Аю нес? Ол бізден не сұрамақшы? Өзіміз аш жүргенде. Соны айтам. Гүлденген әлем, аюдан сәлем. Әңгіме бар. Тез жетіңдер депті. Барайық, әйтпесе таяқ жоқ қалармыз. Я, барайық. Иә, жүрейді. Айеке, шақырдың ба? Біз келдік. Көкжалдар, қалайсыңдар? Несін сұрайсың? Жүрміз ғой әйтеуір. Өзің қалай, Айеке? Жаным тынышта бар емес. Өткенде бұқада намысым кетті. Соның қарымтасын қайтаруым керек. Бәрекелді. Бұның өте дұрыс шешім. Біз сені қолдаймыз. Иә, содан кейін тұяқтылар тіп тезіріп кетті ғой. Қайтып орындарына қою керек. Ендеше менің сәлемімді жеткізіңдер. Бұқаны қарымтайғасқа шақырамын. Қам жеме, Айеке, сәлеміңді жеткіземіз. Кеттік. Солай деңдер. Жеңілген күреске тоймайды деген. Аюдың тағы бір таяқ жегісі келгенде өзі білсін. Ал біз әрқашан дайынбыз. Жарайды. Айтылған уақытта айтылған жерде күтеміз. Ал бұқа, қарымтай қасқа дайынсың ба? Оған не дайындық керек? Өткендегідей бір сөзіп шыға салмаймын ба? Қателесесің бұқа. Бұған немқұрайлы қарамау керек. Қандай еді бір сөз бар еді ғой? Тоқты айтып жіберші. Ешқашан жауыңды әлсіз санама. Иә, солай. Демек, біз бүгіннен бастап жаттығуға кірісуіміз керек. Ол туралы мынандай сөз бар. Қандай сөз еді, тоқты айтып жіберші. Жаттығуда қиын болса, айқаста оңай болады. Дәл солай. Ал мен бұқа, сенің жаттықтырушың боламын. Қане, іске кірісейік. 52, 53, 54. Жақсы. Жарайсың бұқа. Бұл дегенің қандай сөз бар еді? Осыған қатысты тағы да бір сөз айтшы, тоқты. Жаттығудағы тердің әр тамшысы жеңіске бір қадам жақындатады. Міне, өте дұрыс. Сондықтан, шыда бұқа, шыда. Арақашықтықты сақтай біл бұқа.
Сосын соққыға мұқият бол. Оң, солдан ұрған соң, міндетті түрде үшінші апперкотты жіберуді ұмытпа. Міне, былай. Түсіндім. Бұқа, қош келдің. Ал Айеке, есемізді қайтарайық. Іске сәт. Тұяқтыларды сабасына түсірейік. Қам жемеңдер көкжалдар. Менің құпиям мынада. Бұл не тағы? Түк түсінбедім. Мынау сөз біздің сөзге ұқсамайды ғой. Оны қазір көресіңдер. Ей, бұқа, сылана бермей, шық ортаға. Өткендегі жеген даяғыңды ұмытқан екенсің. Ей, аю, сен төбелесуге емес билеуге келдің ба? Жарайсың, Айеке. Нағыз десант екеніңді дәлелдедің. Енді тұяқтылар бізден қорқатын болады. Орманның қожайыны кім екенін біліп жүрсін. Әрине сенсің, Айеке. Оған дау бар ма? Орманның да, таудың да, шөлдің де қожайыны өзің ғой, Айеке. Бұқа, амансың ба? Сүф, бұқа достым, есіңді жи. Қане, көзіңді аш. Аю күрестің жаңа түрін меңгерген екен. Әлгі кия, мия деген сөздерін көрдің бе? Бір құпиясы бар екен. Ештең етпейді. Біз де оған қарсы әдіс табамыз. Қандай сөз бар еді? Анау ше? Өй, тоқты айтып жіберсеңші. Жеңілістің де пайдасы бар. Ол сенің рухыңды шыңдайды. Өте дұрыс айтылған. Сондықтан, мойымайық бұқа. Біздің жеңістер әлі алда. Жарайды. Ал не болды енді? Аюға етті қайдан тауып береміз? Ет болса өзіміз жемейміз де. Соны айтам. Бірақ қалайда ертең аюға ет тауып беруіміз керек. Ей, бекер бардық ау сол аюға. Неге бекер? Бұқа қашып кетті. Біздің абыройымыз оралды. Тегіміз қайтты. Дұрыс айтасың. Ей, олар бірақ та жақсылап таяқ та жемеді. Біз сияқты. О, мен таптым. Нені? Етті ме? Қайдан таптың? Қысқасы, былай етейік. Күлденген әлем? Қасқырлардан сәлем ба? Иә, әрі қарай. Тоқты мен Серке екеуің бізге бұқаның баласын әкеп беріңдер. Әйтпесе, аюды жібереміз. Тепті. Мәссаған. Бұзауды әкеп беріңдер дей ме? Оны қайтпекші? Менің пайымдауымша, олардың көздегені бұқа. Бұзау аюдың жұмырына жоқ болмайды. Бұқа баласы үшін өзі келеді деп отырған болар. Дәл солай. Жер, бұқаға барып ақылдасайық. Немене? Менің баламда келдей ме? Иә. Олар сенің балаңды жемекші. Әке, мені кім жемекші? Бөжей ма? Балам-ау, сені ешкім жемейді. Мен бәрін әдет қылам. Бара ғой, ойнайға. Жарайды кетті. Бар. Ал, енді не істейсің? Аюды әтет қыласың ба? Несі бар? Балама тиісіп көрсін. Бәрекелді бұқа. Аю дегенің қорбаңдап ебедейсіз қозғалады ғой өзі.
Мүйізіңді өткірлеп берейік бе? Жақсылап бір сүзсең болды, құлатасың. Аю құлашта бұрғанда, бұғып барып бүйірінен бір сүз. Тұрамын дегенше, екінші рет сүзесің. Иә. Айтуға оңай. Қызыл беретпен жолақ жидені бекер кимесе керек. Жарайды, бара көрерміз. Бұқа, біз оларға ойламаған жерден соққы беруіміз керек. Менде бір ой бар. Алсаңшы аю, сені жеміс жидекті жақсы көреді деп естідік. Же. Білдіргенді өзіміз дердік. Ей, мені жеміспен алдап қоймақсыңдар ма? Ет қайда, ет? Сабыр ет аю, ет қазір келеді. Келедісінесі, мені жереп келемекен. Қазір ет келмесе, осы біреуіңді жеймін. Ей, қой аю, біз дос емеспіз бе? Қазір мұнда бұқа өзі келеді. Ей, ол енді келе қоймас. Қорқып қашып кетті емес пе? Ой, аю келеді, келтіреміз. Әне, келе жатыр. Бізді күтіп қалмадыңдар ма? Сәлем бердік. Міне, біз алып келдік. Ал, біз кеттік. Тоқта! Бұқа дегендерің бұзау ма? Не ой, өскенде бұқа болады емес пе? Сонда не? Мен 2 жыл күтуім керек пе? Одан да мына екеуін қосып жемеймін бе? Мынау бөжей ма? Әкем айтып берем сендерді. Ол әт қылады. Өй, әкеңді қайда өзі? Ал қазір мен сені жеймін. Ас болсын аю. Әке, бөжей кетті ме? Иә, балам, бөжейді, афафтарда енді келмейді. Бәрі келді. Жарайсың, бұқа. Иә, бұқа, сенімен дос болсақ, денеміз бос, көңіліміз қош болады. Қасқырлар енді бізге жоламайды. Өйткені сендей мықты бола алмайды. Солай ма, Тоқта? Мен сен бұқа, енді айрылмас достар. Қане, әкел бетті. Еркексің, бұқа. Не деп тұрсың? Ой, бетті емес, бесті дегенім ғой. Енді бұлай не ғой? Не ғой? Біреу-міреу дейсе айтасыңдар. Сындырып тастай. Қажақ. Сендерге хат келді. Арқадағы нағашымнан хабар келу керек еді. Сол шығар? Иә, таудағы Таутекен нағашымнан хабар алмағалы көп болды. Мені сағынып жатқан шығар. Бір демалыста сонда қыдырып қайтсақ қайтеді, Тоқта? Білмеймін, Серке. Көрейік, нағашым не жазды екен? Гүлденген әлем депті. Мына хат қасқырлардан қой. Осы әлем гүлденбей ақ қойса қайтер екен, Не дейден долар? Оқысаңшы. Қазір міне, Тоқты мен Серке депті. Ертең түске таман тоғайда тоқылдақ ағашты 6 рет тоқылдатып, шегіртке 3 рет шырылдап,
Қоңыз бір рет ызыңдағанда, алаңқайда кездесеміз. Әңгіме бар. Тепті. Сонда олар бізге әңгіме айтпақшы ма? Аңқаусың ау тоқта. Қайдағы әңгіме? Өзің ойлашы. Қасқырлар бізге не әңгіме айтады? Түсіндім. Бұл бізге құрылған тұзақ. Алдап соқпақша. Сен не дейсің тоқта? Білмеймін, Серке. Сенде логикаға сүйенсеңші достым. Міне, түскі ас кезі дейді. Бізге тамақ дайындатпақшы ма? Сенде. Біз оларға, сен және мен, түскі ас боламыз. Қағасың ба? Қуама қасқырлар. Мен саған айттым. Келмейік дедім. Көнбедің. Осыдан бізді ұстап жеп қойса бар ғой. Тура сен жауап бересің. Тыныш, Серке. Тыңдашы. Естің ғой. Тоқылдақ 6 рет тоқылдатты. Жай жүрсіңдер ме? Біз бе? Жай жүрген сол. Серуендеп, таза ауамен. Айтпақшы, неге шақырдыңдар? Бірден айтайын, мен аурумын, жеуге жарамайым. Сөздің қысқасы, бұған дейін күшпен санастық. Енді кім жылдам соны анықтаймыз. Міне, жарыс мына жерден басталады. Қысқасы жарыстың шарты мынадай. Егер біз жеңсек, апта сайын қайнаған қаз әкеліп тұрасыңдар. Иә. Ал егер біз жеңсекші? Қоя тұршы тоқты. Осыған шақырдыңдар ма? Несі бар? Жарысайық. Кімнің жылдам екенін көресіңдер әлі. Ал шартқа келсек, біз жеңсек, одан бұлай бізге тиіспейсіңдер. Келістік. Тоқта, бізден кім шығады жарысқа? Білмеймін, Серке. Сен қопалсың ғой. Құйрығыңды көтер алмай жүргенде шаршап қаларсың. Бұл жарысқа мен шығайын. Қарашы, мен қандай жеп жеңілмін. Қасқырлар, мен дайынмын жарысқа. Қане, сендерден кім шығады? Мен бармын. Сен бе, көрейік қане. Ал қане, дайынсың ба? Ал жеп көр. Тоқта, енді не істейміз? Қасқыр озып барады ғой. Сабыр сақта, Серке. Әлі мәреге дейін біраз бар. Қасқырда шаршайды. Ең бастысы берілме. Жарайсың, Серке. Қалма. Шөлдеген шығарсың, Серке. Қазір келемін. Серке, міне, су ішіп ал. Бұлақтан алып келдім. Серке, шаршама. Барыңды сол. Біз жеңеміз. Қазір сені салқындатайын. Серке, шыда енді. Күнде ысып кетті. Басыңнан күн өтіп кетпесін. Мынау Серке жарты жолға енді кетті ғой. Ол келгенше бір сәт демалып алайын. Бас аяғыңды, Серке. Барынша шыда. Ешқашан үміт үзбе. Біз міндетті түрде жеңеміз. Серке, не болды жорғалап? Сенен тасбақада жылдам жүреді ау. Қап әттеген-ай. Сенен көрі, сол тасбақамен жарысқаным дұрыс еді. Жарайды, Серке. Мәреде жолыққанша, әрине жете алсаң. Серке, достым, тұрш енді. Бар күшіңді жинашы. Қане, оп деші. Ай, тоқты. Ары қарай шамам жоқ. Жүре алар емеспін. Мен біттім. Серке, сенің қолыңнан келеді. Қане, жина бар күшіңді. Қайтсең де алғым тұл. Ай, басым. Мынау қайтеді. Жаным, ай. Тағы да еттен қалдық. Апта сайын қазы-қарта жейміз бе десек. Қап әттеген, ай. Алақай,
Жарайсың, Серке, сен жеңдің. Біз қасқырлардан құтылдық. Тіпті жақсы. Жоқ, мен бұл ойынды ойнамаймын. Қызық емес екен. Тоқта, одан да тоғайға барып серуендеп қайтпаймыз ба? Қорада қамалып отыра бергенше. Жарайды, Серке. Барсақ барайық. Жүр ендеше, серуендейміз. Қарнымыз бір тоймай өмірден өтіп кететін болдық қой. Соны айт. Етті түсімізде көретін болдық қой. Ет түсімізге емес, тісімізге қашан кіреді екен? Таусылмаңдар, көк жолдар. Менде бір ой бар. Ол не ой? Әйтеуір пайдасы бар ма? Өткендегі аю сияқты болып жүрмейік. Ой, аюды еске түсірмеңдерші. Енді айтсаңшы. Онда бұлай. Сен бұталарды қырқып кел. Ал сен қылы үйіріп арқандайында. Жай ма? Ол не үшін? Оны кейін көресіңдер. Кәне уақыт жоғалтпайық. Іске кірісіңдер. Білесің бе, Тоқта? Маған жылдың осы мезгілі ұнайды. Қараш, айнала ал қызыл гүлдер. Ескен салқын самал. Мәне, естейсің бе? Құстардың сайраған әні қандай. Осындай кезде поэзияға құштарлығым артып, өлең жазғым келеді. Ал сенің ше, Тоқта? Білмеймін, Серке. Жылдың бар мезгілі әдемі емес пе? Ой, сенде, саған романтика жетіспейді, досым. Ой, мынау қандай керемет. Айдалада мынау қандай батпан құйрық. Онда тұрған не бар? Кеше жақсы түс көрген едім, соның белгісі екен ғой. Жүр, Тоқта, тойып алайық. Түсініксіз екен. Мынау не тағы? Мынау бізге қасақана жасалған тұзақ қой. Тоқта, енді не істейміз? Білмеймін, Серке. Ой, сен де тезірек басың түстетсеңші, Тоқта. Түсі торға. Түстіңдер ме қолға? Ой, баяу мынау қасқырлар ғой. Құрған жеріміз осы болды. Ей, сен жарайсың. Мынауың нағыз айла екен. Иә, сенің басың істейді екен. Қараш, оп-оңай ұстадық. Бұл физика. Физиканы жақсы білсең, осылай болады. Мектепте оқып жүрген кезде сендер сияқты тышқан аулап жүрген жоқпын ғой. Рас айтасың. Сен білімді ақтадың. Ақыры түстіңдер ме қолға? Екеуі қатты өздерінше болып кетіп еді. Әсіресе бар ғой, мынау Серкені Суханым сүймейді. Бірінші осыны жейікші. Ендеше не тұрыс, тездетіп қазан қайнатыңдар. Тоқта, мен әлі жаспын ғой. Өмірді қызығын дұрыстап көргенде жоқпын. Осылай кете береміз бе? Көптен бері ет жемеген едік, бір тоятын болдық ау. Жас еттің сорпасын сағындым. Қасеке, бірінші мені жегендеріңіз дұрыс ау. Әй, неге олай дейсің? Өздерің қараңдаршы. Мен семіздеумін. Құйрығым да бар. Мен дәмдірек боламын дегенім ғой. Сөзінің жаны бар ай. Жарайды. Бірінші сені жейміз. Бірақ сендер қойдың сорпасын дайындауды білмейсіңдер ғой. Ей, не дайындайтыны бар? Қазір мына қайнаған қазанға сен саласыламыз болды емес пе?
Ой, соны да сорпа дейсіңдер ме? Қойдың сорпасын қойдан артық кім біледі? Ал сонда сорпа қандай болу керек? Оған арнайы қоспалар қосу керек. Сонда сорпа тіл үйретіндей дәмді болады. Әлі саусақтарыңды жалайтын боласыңдар. Сонда не істеуіміз керек? Бірінші қазанға саңырауқұлақ салыңдар. Ал сосын қына шөптен қосыңдар. Қышқыл дәмін кетіреді. Қане, дәмін көрейік. Ал енді натрий қышқылын салсаңдар керемет болады. Ол тағамға экзотикалық дәм береді. Қазір. Серке, абайла. Бұл химия. Химияны білсең, осылай болады, Қасеке. Жарайсың, тоқты. Ал көкшалдар, сау болыңдар. Кеттік, досым. Қап, мыналарда я. Қазақ. Масқара. Малдардан таяқ жеп тағы да. Қасқыр дейді ау сендерді де. Енді мына бәле шаңқылдап бүкіл орманға жаятын болды. Өсекші неме? Таяқ жегеніміз енді өтірік емес қой. Әбден қорлық өтті ана өгіздей болған дәудің. Ей, тоқты, сен өзің кітапқа үңіліп, оқымысты болып кетерсің. Өміріміз бос өтіп жатыр емес пе? Әр сәтімізді көңілді өткізуге тырыспаймыз ба? Қане? Міне былай. Ей, хоп. Серке, абайлы. Ой. Өзіңе қарасаңшы, Серке. Ей, тоқты. Қолыңдағы не кітап өзі? Поэзия ма, роман ба? Әлде фантастика жанры ма? Шипа туралы кітап. Шипа дейді? Ой, сенде. Айдың күндің аманында шипаны оқып нең бар? Деніміз сау емес пе? Ең болмаса, детектив оқсаң етті. Бақ, атыстар. Дарс, тұш, шапстар дегендей. Қай-қайдағы шыпстыратын шипаны оқып. Ой, сенде. Ойбай, тоқта. Мынаны қара. Масқара. Аяғым жараланыпты. Мынау қан ғой. Енді не істеймін? Бұған енді микробтар жоқса. Асқынып кетеді ғой. Өлген жерім осы болар. Ей, қорқағым-ай. Тышқан құйрығын көріп жаралы болыпты деген осы екен ау. Осындай кезде мақалайтып. Тоқты, айналайын, бірдеңе істесеңші. Сен шипа кітабын оқып жүрсің ғой. Тездет. Ой, жаным-ай. Жырылған екен. Қазір кітапта не жазылғанын көрейік. Иә, тездетіп қарасаңшы. Жараның емі кітапта жазылған болар. Қане? Мұнда бас ауруы. Мұнда суық түйкендегі ем екен. Міне, дене жарақаты. Онда не депті? Шұғыл ота жасау керек екен. Не дейді? Құрыған жерім осы шығар. Сонда аяғын кесіледі ме? Ақсақ Серке боп қаламын ба? Сосын, ешкілердің көзіне қалай қараймын? Ой, әзіл ғой, Серке. Жараға жағатын дәріні жазыпты. Қорқып кеттім ғой. Сен де әзілдейтін уақытты тапқан екенсің. Болшы енді не істейміз? Қазір дәрі дайындаймын. Оған дәрі шөптер керек екен. Тез қимылдасаңшы, тоқты. Тосыңа жаның ашымай ма не?
болды. Өстіп жатып арам қатпасам болғаны, тездетсеңші енді. Серке, сәл шыдашы енді. Бақ-бақ гүлінің жапырағын таба алмай жатырмын. Соны қоссам, дәрі дайын болады. Міне, ола ғой. Рахмет, қоңыз. Міне, шараға жағатын дәрі дайын болды. Құдайым-ай, дұрыс болды ғой. Қане, неге тұрсың? Тездетіп жақ енді дәріңді. Әй, тоқты, осы дәрің шынымен ем бола ма? Шөптен қателесіп кеткен жоқсың ба? Тағы уланып, о дүниеге аттанып кетіп жүрмейін. Ай, Серке, жақсы сөз шарым ұрыс деген. Жақсы сөз айтсаңшы, бәрі дұрыс болады. Әлі-ақ жазылып кетесің. Қане көрейік. Рас па? Жараның орны да қалмапты. Ой, жарайсың тоқты. Сен бар ғой, нағыз шипагердің өзі екенсің. Қане, хоп, бәрекелді. Хоппа! Тоқты досым, енді ешқандай аурудан қорықпаймын. Тоқты, сенің мұндай да өнерің бар ма еді? Жағдай мәз емес, қызуы көтеріліп кетіпті. Өй, қасқырлар қызуғанда емес пе онсызда? 3 күн болды ғой қызуы көтеріліп жатқанына. Ал жігіттер, енді не істейміз? Менің жазылар түрім бар ма? Уайымдама, достым, бір амалын табамыз. Тездетіп тоқтыға бармасақ болмайды. Оның Серкені жазғанын өз көзіммен көрдім. Ей, тоқтыдан шипа сұрасақ, қасқыр атымызға ұят емес пе? Ей, өмірім қыл үстінде тұрғанда ұятты қойшай. Иә, бірақ бір-екі рет одан таяқта жедік. Ұяттан өліп кеткеніміз жоқ қой. Жарайды, сөзді қойып тоқты мен Серкеге хат жіберейік. Білесің бе, тоқты? Кейде мен ойға кетем. Осы біздің өміріміздің мәні не? Білмеймін, Серке. Өй, сен де. Міне, мәселе сонда. Сонда біз не үшін өмір сүріп жүргенімізді білмейміз. Осылай өмірден өтіп кетеміз бе? Мен бір жерден оқығанмын. Өмірдің мәнін білмейтін адам бақытсыз адам деген. Серке, біз енді адам емеспіз ғой? Иә, біз жануармыз. Бірақ өмірден мал болып өтеміз бе? Жоқ, болмайды. Ойлану керек. Тоқты, сенің шипагер кітабыңда өмірді ұзартатын дәрі бар ма? Әрине бар. Онда маған соны тездетіп жасап берші. Әрқашан осылай жас болып жүрейін. Қандай шөп керегін айтсаң, мен лезде тауып ап келем. Оған ешқандай шөптің керегі жоқ. Түсінбедім. Сонда қалай? Шөпсіз дәріні қалай жасамақсың? Ол дәрінің аты спорт деп аталады. Серке, сен күніге 1 сағат уақытыңда спортқа арнасаң, сымбатың да жақсы болады, өмірің де зарады. Өй, сен де. Мен сенен шын сұрап отсам, қай-қайдағын айттың ғой. Қораны айнала жүгіріп отырып тұрып, әрі-бері секіруге зауқым жоқ. Өй, сені де шипагер дейді-ау. Қажақ. Сендерге хат әкелдім. Мұнда алдым деп қол қойыңдар. Түсінбедім. Бізге ме? Мекен жайдан қателескен жоқсың ба, сауысқан? Қажақ. Менің хаттасып жүргеніме 7 жыл болды емес пе? Әлі шағым түскен жоқ. Қажақ. Ал Қанекей, кім болды екен? Гүлденген әлем депті. Түсінікті. Қасқырларда. Тоқты мен Серке. Біз сендерге келе жатырмыз.
Күтіңдер? Сәлеммен қасқырлар депті. Ойбай, тоқта, қасқырлар бізге шабуыл жасамақшы. Не істейміз? Білмеймін, Серке. Сен не білуші едің өзі? Қасқырлар от қайналдырып қақтап жесе көресің білмегенді. Ал олар бізге не үшін келеді екен? Не айтып тұрмын мен саған? Қасқырлар, олар жыртқыштар. Теріңді тірідей сыпыру үшін келеді. Олар бізге қонаққа келеді деймісің? Тез қорғанысқа кірісейік. Жауға қалай тойтарыс беру керек, соны ойланайық. Әне, жау көрінді. Тоқты, атқыштарды дайында. Жарай. Араға шықтық 300 қадам. Көздеу бұрышы 12. Ат, тоқты! Араға шықтық 200 қадам. Көздеу бұрышы 9. Ат, тоқты! Мыналар қайтыды? Мыналарды жөн ұрған ба? Тоқты, атуды доғар. Қане, не болғанын көрейік. Бәрекелді, біз жеңдік, тоқты. Әне, қасқырлар ақжалау көтеріп, беріліп жатыр. Біреумізді құтқарамыз деп, үшеумізді мерт бола жаздадық қой. Мұнымыз оғаштау тірлік болды. Сендердің емделуге келе жатқандарыңды қайдан білейік? Дегенмен, келешекте біздің күшімізді біле жүресіңдер. Осал емес екенсіңдер. Бірақ біздің бөтен ойымыз жоқ еді. Жарай, еш уайымдамаңдар. Шипагер тоқты қазір-ақ дертті жазып шығады. Қане, көрші тоқты. Дәрі дайын болды. Қане, Қасекең осыны ішіп жіберсін. Мынау қайтеді? Атып тұрды ғой. Қасекеңнің қарғуын-ай. Охо, дене қызуым да басылған сияқты. Жөтелім де басылды. Жарайсың, тоқты. Нағыз шипагер екен. Айттым ғой сендерге. Тоқты досымның еміне ешқандай ем жетпейді. Тоқты, Серке, сендерге алғыс айтам. Рахмет. Оқасы жоқ жігіттер. Нетсе бұлай келіп тұрыңдар. Ешқашан ауырмайық, достар. Достар дейді? Достар? Шіркен, мұна оттың үстінде бұрқылдап қазан қайнап тұрса ғой. Қақпағын ашсаң, етке толы болса. Ет болса қазанға салмай-ақ жей бермейміз бе? Оның дұрысы. Енді не істейміз? Аңға шығайық, әрекет жасайық. Әйтпесе, аштан қатармыз. Дұрыс. Онда не дұрыс? Кеттік, бірденге аулап қайтайық. Жүріңдер, біразығы жолда түсірейік қолға.
түрімізбен алысқа бармаймыз. Аштан өлмеудің амалын табу керек. Таудан жидек теріп жемесек, басқа не амал қалды дейсің? Ендігі жетпегені вегетариан болу еді. Масқара! Қасқырлар жидек теріп жүрсе, жетіскен екен. Өстіп жүріп, эволюциялық жолмен қойға айналып кетпесеңдер болды. Масқара! Тайтар сауысқан, жағың қарсын. Сұңқылдамай кетшәрі. Онсыз да көңіл күйіміз жоқ. Ал мен сендерге жақсы жаңалық әкелдім. Рас па? Ол не жаңалық? Тоғайда жалғыз тоқты жайылып жүр. Ал сендер мұнда аштан өлмексіңдер. Ой, бұрмая, алдамайсың ба? Оллахи, биллахи. Ендеше неге тұрмыз? Кеттік. Қажақ. Еріңдер соңымна. Қажақ. Қызық екен. Адасып жүрген қандай тоқты ол? Осы жолы оны жемесек, бөрі атымыз бекер болсын. Бөрі емес, көкжал дегеніміз дұрыс шығар. Құлаққа дұрыс естіледі екен. Арланшы. Арлан дегенде күшті естіледі екен. Арыстан дегенге ұқсайды. Арыстан Африкада ғой. Мына далада біз қожайынбыз. Сондықтан өзімізді қалай атасақ та жарасады. Бәсе, солай демейсің бі? Өзімізді өзіміз көтермесек, бізді ешкім көтермейді ғой. Даланың қожайыны біз болсақ, неге тоқты мен серкеге шамамыз келмейді? Таусылмаңдар, көкжалдар. Олардың да күні келеді. Осы бөрі мықты ма әлде көкжал мықты ма? Ит біле ме? Әйтеуір жыртқышпыз ғой. Сондықтан әлгі тоқтыны жыртуымыз керек. Дұрыс айтасың. Жыртатынын жыртып, сындыратынын сындыруымыз керек. Неге тоқтадың? Жай ма? Әлде бірдеңе болды ма? Ананы қараңдар. Мынау елес емес пе? Әлде түсіміз бе? Түсіміз болса да жеп алайық. Тоқтының дәл өзі, бірақ сәл өзге сөйлеу екен. Тамаша, тілегеніміз алдымыздан шықты. Жолы болар қасқырдың жемтігі алдынан шығады деуші ме еді? Жүріңдер, сөйлесіп көрейік. Oh, beautiful. Yes. Mr. Wolves. Here's beautiful. Very like. Мынау не деп тұр өзі? Мені жеуге бөрі лайық дей ма? Ит біле ме? Түрі де тілі де басқаша екен. Түрі де тілі де мені қызықтырмайды. Асқазаным шұрқырап барады. Қане тезірек жайғастырыңдар шей. Өзің кім боласың? My name is Bram. I'm Australian. Сен өзі тоқтысың ба? Yes. Мұнау бізге есің дұрыс емес дей ме? Есіңді көрсетейін мен саған. Соны айтамын да, бізді мазақ қылады. Одан да тездетіп, жей салайық. No, I'm not enemy. I'm here turisto. Мұнау түріміз жаман дей ма? No, in turisto. Жетер енді мазақ еткенің. Ұрыста тұрыс жоқ. Сені қазір жейміз. Сабыр сақтайық жігіттер. Ойбай, азығымыз алдымызға кеп тұрғанда не сабыр? Қараш, біздің тоқтыға ұқсамайды. Жүні де аппақ, ауру болып шықпасын. Ертең уланып қалсақ қайтеміз? Өзі бір түрлі екен. Енді не істейміз? Өзіміздің тоқтыдан сұрайық. Соның туысы ғой. Жеу қашпас. Yes. Сол тоқты мен серкені суғаным сүймейді. Шүйкемізді тоздырып бітпесе болғаны. Соларға барсақ бірдеңеге ұшыраймыз да жатамыз. Оларсыз да жайғастыра бермейміз бе? No. Сабыр түбі сары алтын. Сабыр етейік, жігіттер. Сабыр деп аштан қатпасақ болғаны. Тоқты мен серкенің қорасы алыс емес қой. Біле салайық. Бәрі дұрыс болса аузымызды майлау қаша қоймас. Yes. Онда тезірек барайықшы. Бөтен тоқты, түс алды ма?
Менің жаным тыныш. Айналамдағы табиғатпен, барлық тіршілікпен үйлесімдемін. Мен сабырлымын. Мен өзімді ұстаймын. Мен ашуланбаймын. Мен сабырлымын. Мен ашуланбаймын. Тұла бойым тұп-тұнық судай таза, әрі тыныш. Жігіттер, сәлем бердік. Мен еш нәрсеге алаңдамаймын. Мен тынық мұхитындай тынышпын. Ей, Серге, саған не болған? Есің ауысқаннан сау ма? Серкі? Мен еш нәрсеге алаңдамаймын. Мен сабырлымын. Ойбай, қасқырлар! Тоқта, тез қорғанысқа көшейік. Аттан! Жау шапты! Жебелерді дайында, оң жақ қапталды бекіт, атқыштарды шығар. Ой, мұнау кім тағы? Ей, Серке, саған не болған? Ой, қоя тұршы, сендерді күніге көріп жүрміз ғой. Мынауың қызық екен. Өзі тоқты сияқты, бірақ әппақ екен. Соған қарағанда күнге шықпайды-ау. Ей, шының қарашей, қап-қалың. Сосын жұмсақ екен. Жалпы, өзің кімсің ей? Hello, Mr. Go. I came from Australia, Ram. Ей, мұнауың ұрам дей ме? No, Ram. Australian Ram. Ей, түк түсінсем бұйырмасын. Не деп отыр мұнау? Ей, соны бізде түсінбедік. Сендерден сұрайын деп келсек? Ей, тоқта, сен не дейсің? Білмеймін, Серке. Қазір көрейін. Балықтың түрлері. Жоқ, бұл емес. Жылқының түрлері. Жоқ, бұл да емес. Қойдың түрлері. О, міне таптым. Қазір. Ей, тоқта, неге үндемейсің? Бірдеңе десеңші, не екен? Мен түсіндім. Бұл да өзім сияқты тоқты екен. Бірақ Австралиядан келген. Ол жақтың тоқтыларының жүні қалың және ақ түсті болып келеді. Міне, суреті де тұр. Ей, бізге бәрібір. Ақ болсын, көк болсын, тоқты болса болды емес пе? Енді жеуге бола ма? Оны өздерің біліңдер. Ең бастысы, бізге тиіспесеңдер болды. Бәрекелді, мәселе шешілді. Жеуге болады екен. No. Excuse me. Please, гуманизм. Please, гумано. Ей, мұнау бізге қумаңдар деп тұрма? Қазір көрсетеміз. Жігіттер, тоқтаңдар. Ей, тоқта, бұлай тұрғаны. Әйтпесе, сені жейміз. Жігіттер, бір сөзге рұқсат беріңдер енді. Жарайды, тез айт. Біз түскі асымызды шоуымыз керек. Жігіттер, өздерің ойлаңдаршы. Бұл шетелдік тоқты екен. Біз жаққа қыдырып келіпті. Бізде қонақты сыйлайтын дәстүр бар емес пе? Егер қонаққа зорлық жасасақ, ертең бәріміздің атымызға кір келмей ме? Қайта қонақты көңілімізбен шығарып салсақ, ол жүрген жерінде бізді мақтап жүреді. Даланың қасқырлары мейірімді, шомартаңдар екен деп айтады. Ей, соны ойласаңдаршы. Ей, сөзінің жаны бар, ей. Қап, мұна сөзің тәбетімді қашырып жіберді ғой. Жаманатты болған кімге керек? Жарайды, бара берсін. Қап, өттеген ай. Көрдің ғой, мистер Тоқты, біз қонақ жай халықпыз. Oh, yes, good. Thank you very much. Әсіресе, біздің шешендігімізді көрдің ғой. Қасқырларды жай сөзбен сындырып тастадық. Oh, yes. Тоқты big diplomat. Не дейдей, ат дейсің бе? Жоқ, ат емес. Шешен деп айт. Бірақ біздің Тоқтыны
ат десең де жарасады. Көрдің ғой қандай? Ал сендерде осындай тоқтылар бар ма? No. Тоқты дипломат? No. Ей, тоқты, көрдің бе? Сонау австралиялық тоқтылар сені мойындап жатыр. Өзіңнің мықты екеніңді білесің бе? Білмеймін, Серке. Ой, сен. Осы біз неге тоқты мен Серкенің айтқанына көне береміз? О заманда бұл заман бөрілердің тұяқтыларға ақысы кетіпті деген масқараға қалмасақ болар еді. Соны айтамын. Алдымызға келіп тұрған шетелдік тоқтыдан айырылып қалдық. Кеймеңдер көкжалдар. Есесіне ұрпағымыз біздің қонақжайлық қасиетімізді дәріптейтін болады. Дала заңына адал болайық. Ей, мына мысық қайдан жүр өзі? Піш, арге. Ол мысық емес, күшік. Күшік дейді? Ой, иттің баласы, барар ойна. Аулақ жүрсін біздің қорадан. Күшікті түнде ата әкелген. Тауып алыпты. Аты бөрі басар. Түк, бөрлер басып кетпесін мұны, өлтіріп қояр. Өскенде бізді қасқырлардан қорғайды. Мынау ма? Иә. Біз мұны қорғамасақ, ол бізді қорғап жартпас. Енді не болса да бізбен бірге өмір сүреді. Үйрене бер. Қап, қайдан ғана тап болды екен? Шәуілдеп түнімен ұйықтатпайды енді. Иттің баласы. Қажақ. Тоқты мен Серке ит асырап жатыр. Атын бөрі басары қойыпты. Масқара! Жетпегені осы еді. Атының жаманын-ай. Тфа. Тұқымы төбеттен болса, ірі болғаны. Тұқымы құрсы бет аулақ. Барып көру керек. Түнде алыстан барлап келейік. Ұсталып қалмасақ масқара болып. Ей, үшеуміз әл бермейміз. Барсақ барайық. Жақындайық. Әліді түк көрінбейді ғой. Анау қарайып жатқан сол төбет ау. Ол тоқты. Жанында жатқан Серке. Ой, барар басып кетем. Бұл қайдан келді өзі? Өрбасар деген осы емес пе? Өрбасар! Ой, Өрбасар? Сен енді бізбен жүресің. Сен енді ит емес, қасқыр боласың, ұқтың бай? Жүріңдер кеттік. Тоқты, ей, тұрсаңшы енді, Өрбасар жоқ. Біз оны қайткенде де табуымыз керек. Қайдан табамыз? Қажақ. Оны орманнан іздеңдер. Қасқырлардан! Қасқырлардан? Сенің атың Өрбасар емес, Өрбас болады. Қане, деп ұлышы. Қапынан ая, итті қанша асырасаң да ауылға қарап өттеген. Ей, сенің қанында бөрінің қаны бар. Аталарың бөрі болған. Қане, ұлышы бұлай. Бұқа, естеймісің? Ол өзі сондай сүйкімді. Тура сенің төлің сияқты. Бауыр басып та қалған едік. Бозау сияқты ма сонда? Ей шоға, кішкентай, сүйкімді деймін. Дауысы да сенің төлің сияқты. Дейма сонда? Жоқ. Ол шәу етіп үреді. Өзі кішкентай ақ, сондай сүйкімді. Ал қасқырлар оны не қорлап кетті? Білмейміз. Жеп қоймайтын шығар енді. Ата да уайымдап отыр. Әке, оны алып келейікші. Сосын бірге ойнаймыз. Жарайды, барсақ барайық. Охо,
Тістері мықты, нағыз қасқыр. Өз үйірін енді тапты. Әйтпесе қора күзетіп, үй күшік болып өтетін еді. Сәлем бердік. Біз бөрі басарға келіп едік. Балам қайда? Ей, бұқа, балаң үйде. Біз күшікке келдік. Баласы қайсы, мынау ма? Ей, бұқа, сенің балаң бізде емес, бұл иттің баласы. Иә, бұл енді біздің бала, қасқырлардың баласы. Солай емес пе? Міне, көрдіңдер ғой. Ей, сөзді доғарыңдар. Бұл күшік менің балама керек. Олай болса, Сулифа ойнайық. Кім ұтса, күшік соныкі. Қайдағы Сулифа? Бізде тұяқ, сендерде аяқ. Олай болса, біз де күшікті бермейміз. Өз обалдарың өздеріңе онда. Тоқтаңдар. Орыссыз шешек қайтеді. Келісімге келейік те? Қалай келісеміз сонда? Мен тапқан сияқтымын. Бұлай етейік. Күшікті ортаға қояйық. Екі жақтан шақырайық. Кімге келсе, ит соныкі болсын. Қалай? Болады. Мөрбасар, кел. Келе ғой. Ей, бізге кел. Сен қасқырсың. Иә, орманда еркін өсесің. Әке. Ей, балам-ау, сен қайдан жүрсің? Келгім кеп кетті енді. Күшік, жүр ойнаймыз. Міне, көрдіңдер ғой. Күшік біздікі. Ал, сау болыңдар. Қап, енді қайттық, ә? Ой, қош, ол өскен соң бізді өз ақтабады. Қаны қасқыр ғой.